Матиас, осы жол сен сәл артық кеттің. Балалар кішкентай ғой. Үйден кетем деп айтуға шамалар келгенде, бөлек тұрғыда шамалар келеді. Қалай жібере саламыз? Қауіпті емес па? Сол қауіпті сақтайын деп жүрген кезімде алған рахметім анау. Енді бала ғой. Бала деп сен кешіресің. Бала деп мен кешірем. Бала деп басқалар кешірмейді. Көрсін өздері. Кетіңдер. Баппалар жай айта салған енді ғой. Шығыңдар дедім сендерге. Дес, қойшын. Тыныш тұр. Пап, кешіріңізші, мен үйден кеткім келмейді. Пап, тым болмаса, Аделия үйде қалсын. Жоқ, бұл сендердің бауырларың, сендермен бірге кетсін. Әйгерім, тұсалды ма? Мен неге сендердің кестеріне қиналым керек? Онсыз да осы уақытқа дейін сен үшін бәрін ісіп келе жаттық қой, соған рахмет айт. Еше қазірден басып бізге көмектесесің, түсіндің ба? Үйден шықпай жатып, қорқытып жатыр мыналар мені. Жарайды, жүріңдер. Осы көршілердің әкесінен таң қалам, неге балаларын қинатай береді? Таңертең тұрғызып тренировка жасатқызады, үйін жинатқызады. Айтпа, мама біз сөйтіп қинайтын болса, үйден баяғыда кетіп қалатын еді. Онсыз да үйден кетіп қаламызды қорқызып жүрміз ғой. Мыналарды солай айтса болады ғой. Соны айтам. Бірақ мыналардың ата-анасы басқаша шығар, бәрі біздікінде сияқты дейсің бе? Солай шығар. Кеттік пе? Кетсек кеттік, қайда барамыз? Қайда? Пусишинға? Кеттік онда? Кеттік. Неге осы үнем біз істейміз? Аделияға да жұмыс табылады ғой. Мысалы, не істетесің? Мама оған бәрібір ештеңе істетпейді. Сонда да, біз оның жасында істедік қой? Ой, біз оның жасында деп мақтанбай қойындаршы. Вот мен сендердің жастарында тамақ пісіріп бастағам. Осы сендер бірдеңе жасасаңдар, ауыздарың бірге қимылдайды, а? Болсаңдаршы. Мам, неге Аделия жасамайды? Біз жасап жатырмыз ғой. Бір нәрсе жасасаңдар, саласпаңдаршы. Ол кішкене ауырып тұрмын дейді. Мам, мына ойнап жүр ғой. Болды, көп сөйлемей, жинаңдар. Өмірі осы Аделия анау, Аделия мынау деп істетпейді. Олай бөлуге болмайды ғой. Соны айтам, біз тоқалдан туылдық па? Екеуіңде көп сөйлемей істесеңдер, бітіріп тастар едіңдер. Гүлбақыт, көмектесші, біз мынаны әзір бітпейміз. Жалып жасап отыра бермедіңдер ма? Өтініш. Шаршаған несі? Жаңа ғана бастадыңдар ғой. Не болды? Демала бер деп айтады деп ойладың ба? Кетші. Сен екеуің қолың болса деймін, ә? Жоқ, пап, қазір. Ер жігіттің көп сөйлегені өзіне сын. Жаңа ғана мен тоқтамай жасағандарыңды осы уақытқа дейін бітіріп тастайтын едіңдер. Давай, бастап отпаңдар. Тез. Асыл. Сен де бірге. Көтерілеміз қазір. Осы жас кезіңнен бастап асыла берсең, ертең өскенде шымыр боласың. Давай. Тартыл, тартыл. Тартыл, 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 нашысына. Давай. Көтер, көтер, тартыл. Тез. Thank you.
Алло, мам. Мам, ақша салып жүрші. А, онда көбірек салып жүре қойыңыз. Мам, қашан келесіз? Бірге киім алуға шығамыз едік қой. Ой, мам, мен де уақытым жоқ. Өмір осылай, өнің уақыт жоқ, уақыт жоқ деп. Кетіп қалайынды онда. Сен де тауыпсың сұрайтын адамды. Ой, кетші. Қосымшаға дайынсың ба? Апай түртірет сұландады бізге. Бармаймын. Неге? Ауырып тұрған сияқты. Бір тамағым ба, басым ба, ауырып тұр. Бармаймын мен. Мамаға айтам сені. Айтсаң, айта бер. Өз біз жонды. Осы сәтті ұзақ күттім. Наконец-то демалыс. Мектепте де демалысқа шықтық. Мені осы демалысқа жоспарым көп. Үш ай, бақандай үш ай. Ойлаңдаршы? Осы демалысқа арналған менің тізімім бар. Бәрін жасап үйрену керек. Менде де бару керек деген жерлер өте көп. Давай боулингке барай. Мен вообще бармағанмын. Сенің толғаның енді ғой. Алда әлі барып үлгересің. Осы жақын арада сенің арманың орындалып қалар. Тек мама естісе болды ғой. Ес барамыз ғой, мама мен папаға өзім айтамын. Мен вообще бізді ауылға жүріп тастайма деп қорқып едім. Қыздар, болды, ұйықтайтын уақыт болды. Телефондан жинаңдар. Пап, демалыс қой, өзімізде қала берсе болмай ма? Жоқ, әр нәрсенің өзінің уақыты бар. Көздеріңді құртасыңдар. Өмір осы. Неге бір демалыста бір жеңілдік жасауға болмайды? Пап, тым болмаса мен алып қалайыншы? Үлкен болдым ғой? Жоқ қызым. Тәртіп бәріңе бірдей. Ой, тәртіп деп. Әкел телефонды. Менің телефоным болмағаны қандай жақсы? Неге осы үнемі біз басқа отбасылар сияқты нормально өмір сүрмейміз, қайда барсаң да ереже үйтпе бүйтпе деген. Енді папа бізді адам болсын дейді ғой. Қазір 21-ші ғасыр телефон шұқылағының бәрі жаман болса, онда әлемнің бәрі тек жаман адамдардан тұрады. Ой, қойыңдаршы болды. Жатыңдар тез-тез. Балар, жинаңдар телефондар. Пап, мен әлі шықылап та үлгермедім ой. Мен кінәлі емесім оған. Әкел бер. Біраз қарай тұрмады ма демалыс қой? Соны айтам. Ал сен араласпа. Балаларының тәрбиесімен мен өзім айналсам. Бар жатыңдар орындарыңа. Ұйықтаңдар. Осы біздің папа бір тілі, телефоны жау көре ме, бірдеңе? Білмеймін, мен шаршадым, ұйықтайын. Сәлем супер көрермен, енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін атанаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Әне, ұйқын ашамыз. Мен сендерге кеше ерте жатуға мүмкіндік бердім. Қазір мына жерді 10 круг айналып жүгіресіңдер. Түсіндіңдер ма? Бен дайынбыз ба? Суыш қоймаңдар, дене қызуларың басылып қалмасын. Жарайсыңдар. Бүкіл әлемді біз ғана шығамыз, отбасым жүгіреді. Цигандар сияқты ма?
Мен 2 күн жүгірмеген зиядым. Самақ қосып алған сияқтым. Айтпаш, оны үстіне мен ұстайын деген диета да жайына қалды. Папа маған айтқан, ет жесек күш көп болады деген ғой. Ой, ет жесек фигурамыз бұзылатыны анық, оның үстіне апталық тізім бар. Үйге беговой дорожка алып қою керек еді. Сонда ерте тұрып керегі болмайтын еді. Әйтпесе демалыста ерте тұрып жүндіміз ба? Қайдағы папаны білесіңдер ғой, бір уақытта тұрады и бәрімізді тұрғызады. Папа просто біздің демалып жатқанын, өзіне жұмыс жасап жатқанын көре алмайтын сияқты. Жүріңдер, жақсы, кеттік. Үсте отырмыз ағыда, кеттік болсы ешіңға. Ой, мені папам бір сағат қана жерген, үші ақшы жоқ. Ой, біз төдей саламыз ғой. Ой, оны да біліп қойша өлтіреді, біздің үйдегілер жаман қатал. Неміне бәді, демалуға да болмай ма? Мен өз бір сағаттың қау жұмсары білмей жатыр деме, е? Мұқағали, шық бәрі бір, көрініп тұрсын. Не істеп тұрсың ол жақты? Болашақта полиция қызметі болғым келеді, сол адамдарды аңдай аламын ба деп көрінші дегенім ғой. Қатты қолың бос болып бара жатсы. Барсай папаң қасы, машина жөндеп жатыр еді ғой. Жоқ, жоқ, бос емеспін мен. Мә, біздің үйдегілер керек тұр қатығы, бірден естек болсын жазы, үнемір қайдағы ережелерін жүресі. Кешкісінде телефон өткізіп тура идеямыз, бір жалдың тыңда жүрген сияқтымыз. Қош, қиында сендердікі? Біз мама қалаған заттарымыз алып береді. Иә, қанша телефон шұқылан келеді, қанша ұйықтайсың, өзің білесің. Мә, қандай бақыттысыңдар? Біздікі де сол сияқты болса ғой. Сендер орында мен шыдамыз едім. Кететін уақыт болды. Жүртес. Мам, не ғой, ана, не? Не болды? Қыздар бірге киноға барсақ па дейді? Енді бара берсін. Жоқ, маған да жүр деді. Барсам бола ма? Жоқ. Барайыншы, мам. Өмір басқалардан қалып кетіп жүремін ғой. Гүлбақыт, жоқ дедің. Оның үстіне әкең де жібермейді. Енді сіз айтсаңыз көнеді ғой. Мен де жібермеймін, болды. Ой, өмір істесіздер, жұрттың қыздары сияқты еш жерге бармаймыз да, еш жерге көрмейміз де. Гүлбақыт, болын дедім саған. Басқалар аптасына 7 күн болса, 7 күн қаңғырады, ал мен бір айда сұранғанда жібер алмай қаласыздар. Нағызға не болған? Папа, артық 200 теңге беріп жіберді ғой. Бірдеңе алу керек еді. Енді бізге жаратыңдар деп айтпады ғой. Қазір үйге барғанда сдача қайда десе, не дейсің ал? Ол да бар иә. Балалар, ертеңнен бастап әрқайсың бір-бір үйірмеге барасыңдар. Бүгіннен бастап кім қандай үйірмеге барады, соны таңдап қойыңдар. Папен ағылшынға қатысқым келеді, бірақ біз жақта бәрі қымбат екен. Егер қызым саған пайдасы тиетін болса, оның бағасы маңызды емес. Рахмет. Пап, маған жаңа көлік алып берші келесі апта туған күніме. Оны не істейсің? Туған күнімде әдемі болып жүрмейін бе? Мен қызым туған күніне торт пісіріп беремін екен ғой. Мам, магазиніне салайық та әдемісің. Тыныш отыршы, қазір ұрсады. Мен тортым ұнамай ма не саған? Ой, мам, бұны білесіз ғой, айта салады күшті. Мен кафеге барып тұрамыз ба десем? Үйде боламыз, қызым. Туып, пап, бір рет басқа жаққа барып көрейікші. Ертең үлкен боп өскеннен кейін өздерің барасыңдар. Қазір мен үйде боламыз дедім ба? Үйде боламыз. Не күттің? Түсінбедім. Әйгерім, тамағың дайын болса сал. Мам, үйдесі бі? Қарымыз ашып кетті. Тамақ пісіріп қойасыз ба?
Жарайды. Не дейді? Кафеге барып тамақтанамыз дейді. Оо, мына бөлек айнығымен кеттік. Кеттік. Осы бірдеңе осы жұмсалып кетуді қою керек еді. Кішкентай тұрғанда мен неге барамыз? Ой, асымашы. Эй, не болды қыз? Сияқты қапсызылып. Қалайсың? Болады. Не болды, көңілкейін жоқ қой? Ойса, үйдегілі жұмсай жөрген, барып кел, шауып кел деп жүрін. Жақсы ғой? Тек осы, ғана болса мейлі ғой, алдында айтқандай телефонды түнде жинап алады. Еші ұйқыдан таң атпай тұрғызады, ештен айта алмай жүрміз. Ой, сендердің орындарында болсаң, үйден кет қалатын едім ғой, өмірлерің ит азап қой. Қалай сонда? Мен мысалы, мамам бір зат сөйдеп бастаған кезде үйден шығып кетеді едім. Сосын мамам менен кешірім сұрады, бір зат алып береді. Түсінмен ба? Иә, осы мен всегда жұмыс жасайды. Болды онда ертең жолығамыз, мен PlayStation-ға бара жатырмын. Осы менің футболкам тоздырып кеткен ба, қалай? Нормально, тек нәзер сүгілген болмаса. Өмірі бір кедей отбасылар сияқты бір затты тоздырғанша кеміз. Енді мама айтпашыл заттың қайдіріне жете білу керек қой. Ал маған алтында жаңа көйлек алып берді. Соны туған күнімде кием. Білеміз, бірақ сонда да жаңа көйлек сұрадың ғой. Енді бір көйлекпен жүре бермейтін шығарын. Мәсаған көйлек деген тақырыпты бірнеше сағат айта бересіңдер, иә? Не істеп отырсыңдар бәрің? Жүріңдер, папа огород қазамыз дейді. Мә, мен бармайым, белім ауырып тұр. Біз қызбыз ғой, неге біз қазамыз жерді? Енді не, жұмыс тек қана маған қала ма? Істемеймін мен. Істемей қайда барасың? Демейден. Қайда? Білмеймін, солай деп айтам. Исаталы бірдеңе қаласа солай деп айтады екен. Сосын мамасы қалағанын жасайды. Қумаңдашы, біздікілерге өтеді дейсіңдер ма? Жүріңдер. Несі бар? Байқап көруге болады ғой. Мама мен папаның алдында айтпа мынауыңды. Жүріңдер. Былай қарап тұрсаң, ағаның сөзінің жаны бар да. Ол қай сөзі? Күніне мың сөз айтып, жүз уәде береді ғой. Ой, кешегін айтам, үйден кетем деп қорқытушы. Гүлбақыт әпке айтпаңдар деді ғой. Ой, бізді өзіміз білетін шығармыз, не бізді құл сияқты жұмсай береді? Ол қалайсыңдар, не түрлерің бұзып кеткен? Сен сияқты ұйқыда енді тұрсақ, бізді қуанышты болып тұрар едік. Не болды? Жансат, Исатай, кеше Нарымман ағаға сендер аналарыңды үйден кетем деп қорқытқандарыңды айтты, сол рас па? Иә, айтты салсаң, сен де ойлап қалады ғой. Неге олай ойнайсыңдар? Енді айтқаныңызды жасасын да. Ата, мынаны бөйт, мынаны сөйт деп мазамызды алады. Өзің не үшін келдің? Сендер екелін жоқпын, жәл өтпай атады ма? Іске сәт. Ой, мазақтамай кетуге болмай ма? Несі бар, бізде көрейік. Балар, ауланы толық жинамапсыңдар ғой. Не болды? Біз істемейміз, пап. Не? Сіздер бізді бағаламайсыздар. Біз баламыз, бізге ондай тірлік жасауға болмайды. Иә, мен демалысымның жақсы өткен қалаймын. Біз сіздерге шетелге апарыңыздар деп жатқан жоқпыз ғой. Балар, не болды? Сіздер бізді жақсы көрмейсіздер. Егер де жақсы көрсеңіздер, қалаған затымызды әперетін едіңіздер. Балар, сендер тағы қандай қылыш шығарғансыңдар, а? Егер сіздер біздің қалағанымызды жасамайтын болсаңыздар, біз үйден кетеміз. Не? Үйден кетеміз деді, бізді де адам сияқты бағаламайтын болсаңыздар, біз сіздермен бірге тұрмаймыз. Солай деңдер. Балалар, бұл не дегендерің, а? Қалай? Қалайша? Негізі мен де оларды қолдаймын, сіздер тым артық кеттіңіздер. Жақсы. Кетіңдер. Не? Дияс сен? Тыныш! Балалар, мен сендерге бір сағат уақыт берем. Бір сағаттан кейін менің үйім босатыңдар. Түсіндіңдер ме? Дияс? Дияс? Жетістіңдер ме? Заттарыңды жинаңдар енді.
сен сәл артық кеттің. Балалар кішкентай ғой. Үйден кетем деп айтуға шамалар келгенде, бөлек тұрғыда шамалар келеді. Қалай жібере саламыз? Қауіпті емес па? Сол қауіпті сақтайын деп жүрген кезімде алған рахметім анау. Енді бала ғой. Бала деп сен кешіресің. Бала деп мен кешірем. Бала деп басқалар кешірмейді. Көрсін өздері. Кетіңдер. Папалар жай айта салған енді ғой. Шығыңдар дедім сендерге. Дес, қойшы енді. Тыныш тұр. Пап, кешіріңізші, мен үйден кеткім келмейді. Пап, тым болмаса, Аделия үйде қалсын. Жоқ, бұл сендердің бауырларың, сендермен бірге кетсін. Әйгерім, жолыма. Мен неге сендердің кестеріне қиналым керек? Онсыз да осы уақытқа дейін сен үшін бәрін ісіп келе жаттық қой, соған рахмет айт. Еше қазірден басып бізге көмектесесің, түсіндің ба? Үйде шықпай жатып, қорқытып жатыр мыналар мені. Жарайды, жүріңдер, кеттік. Кумаш, прям қуып шығара салды ма? Ядим, сосын жай күлсеңдір, жұрттан ұяты. Емі, мен сен папаның фанатымын ғой, сабақ беремі? Е, қойшы мазақтымен. Сен ғой сол кеңесте берген. Е, мен саған тек өмірімді айта салғанмын ғой. Қайдан бөзім солай істейтінді? Е, мамаң не деді? Не дейсің? Папаң сөзіне аса алмайды ғой. Біздің үйде папа бастық. Көмек керек болса, сұра. Керек, ақша өрш. Енді көмекімді ой емес, енді бас қалай. Ой, онда қоясын. Оны айтамын. Барлық болса. Все, рахмет. Давайте, біз жататын жерде реттестіруіміз керек. Есі что, хабарлас? Менің қарным ашты. Менің де қарным ашты. Мама кеше вафли пісіріп берем деп еді. Мә, вафли менің де жегім келіп тұр. Өздеріңнен көріңдер, мен сендерге кеше тыныш жүріңдер деп айттым. Қайда кетті ана бала? Табақ тауып келем деген. Ойбой, өзінше еркек болайын дей ма? Кез келсе екен менің қарным ашты. Уф, не жан жақтан бәрін жамырап кеттіңдер, тыныш отырыңдаршы болды. Тура мама сияқты айттыңыз ғой. Шешесіне қарап қызын ал дегенді енді түсіндім мен. Қазір барлығын таяқ жесіңдер. Тыныш отырыңдар болды. Болды енді, қойш. Не қойш? Үш сағат болды ғой мұнда тұрғаныңа. Не істеп жатыр екен, бір нәрсеге ұрынып қалмадым екен. Ұрынса ұрындық деп келер еді. Тыныш болса, бәрі жақсы деген сөз. Сонда да уайымдап тұрмын. Әлде тамақ апарып берейін ба? Әйгерім, қойшы, көрсін өздері тамақты қалай табу керек деген. Қайдан ау тамаққа кеткен адам? Исатайлардың үйіне тұруға кетіп қалса да. Үйге кеткімізге 1-2 сағат болды, а біз астан үрендеп жатырмыз. Ертең қыста не болады? Қысқа дейін үйге қайтатын шығармыз. Мен маманы сағындым, енді маманы көрмейін ба? Ой, мынау тұр ғой, көресің әлі. Мен өз төсегім сағындым. Не болды? Көп қалған жасыңдар ма? Мә, мен тамақ әкел. Не мынау? Кішкене тамақ болатын зат алмайсың ба? О, күшті болды ғой. Аға, сен күштісің. Тым болмаса ақша қалды ма? Жоқ, бәрін жарады тастан. Уф, мұна тұрмыз бен ертең аштан өлеміз. Қайдағы ертең папа үйге кіргізетін шығар? Қайдағы? Сендер әлі папаны білмейді екенсіңдер. Thank you.
Болдың, жатшы орныма. Қалай жатам? Ана жақта балаларым жалғыз жүрсе. Жалғыз емес олар. Алтау ол бар. Сонда да қастарында үлкен адам жоқ. Бір нәрсеге ұрынып қалса ше. Қойшы болды. Еш нәрсе етпейді. Сен айта бересің. Мен анамын. Сен түсінбейсің. Жай ерім түсінем. Мен де атанам. Таңғы жетті еркіне тұрып жүрмін ба? Солар үшін тұрып жүрген жоқпын ба ұйқыдан? Сонда да. Ұйықтамағансыздар ма? Не істеп жатсыңдар? Бізді қарнымыз ашты. Кешіріңіздерші. Жүріңдер, міне қан. Сонымен не айтасыңдар? Пап, бізді кешіріңізші, біздікі дұрыс болмады. Кешіріңізші, пап. Негізі, пап, сіздікі дұрыс емес ой. Бізді қатты тартыппен өсіріңіз келі. Бірақ біздің бала екімізді ұмытып кеттіңіз ау деймін. Нариман, жапшы аузыңды. Неге? Дұрыс айтады. Біреу сіздерге баланы туыңыздар, асыраңыздар деген жоқ қой. Баланы туу өздеріңіздің шешімдеріңіз. Қызым, бірақ ісіген қылықтарыңыз как будто бізді жақсы көрмейтін сияқты. Пап, біз сізді жақсы көреміз, кешіріңізші. Балалар, сендер де айып етпеңдер. Дияс. Жақсы. Сонда бар айтатыныңыз сол ма, сонша сөзге? Не айтқаныңды қалайсыңдар? Менің басында жеті бірдей адамның жауапкершілігі бар. Оны мен қоса екі жерде жұмыс жасаймын. Ертеңгі күні сендер қиналмасын деп, өмірді қалай сүру керектігін үйретіп жатырмын. Бұның барлығы сендер жақсы көрмейді дегенді білдірмейді. Барыңдар, бөлмелеріңе бар жатыңдар. Қанға бастар, жаңа үйлерің қалай? Қатты қызық боп бара жатыр ма, жоқ мазақ қылайын деп тұрсың ба? Кеше ғана Нариман ақша сұрағыңызды бердім ба? Көмектесең де жақпайсың. Біз үйге қайттық, мама мен папа кіргізді. Да, бір күнге бөлек тұрып, еншілерін ақ беліңдер ме? Мен өскенде бөлек тұрам деп армандайтын едім. Мама мен папаның қасында мәңгі қалам. Ой, ол тек қорқытты жерген ғой. Сендердің папаларың ғой, әрсіресе. Есесіне біз үшін де сабақ болды, енді бәрін түсінеміз. Ал сен біздің ағаға ондай ой салмай жүр, түсінің ба? Бірақ оны негізі мен емес есіте айтқан, бірақ сонда да айтып кетпеңдер. Мама, қазір ұрсады, кеттік. Не сонша күлесің? Енді не көнімен ба не? Ой, кетсей, саған адам құсап айтып тұрсың. Жоқ, базар жоқ, барын анықтап алыпсыңыз, молодец. Тағы мұзақ сияқты естілді ғой. Сенші, ондай ақылдарыңды басқа бірге барып айтасың. Осыларға айтасың, зардабын бәріміз шегеміз. Ой, саған не болды? Шынды айтам, дұмайтпаным оларға. Өттірік соқпа, бүкіл ойды айтатын сенсің бар ғой. Енді қазір бар адам тыңдай берсе өскен кезде не істейді ал? Ол дұрыс емес. Ертең сені біреу алдап кетсе не істейсің ал? Фу, тура білдің, папа шақты айттылар. Сен папаның курсын сатып алдың, ол маған скидкамен берді. Папа курс жасай ма, қандай? Қазір бүкіл еркек сатып алып жатыр ғой оны.
Настяға мен білмейтін екенін. Ой, ойнап айтып жатыр. Нен бәріне қырық өтірік айтып сендіріп жатырсың? Исатай, сенде мамаларыңа сәл көңіл бөлсеңдерші. Жалғыз өзі сендерді асырып жатыр ғой. Ой, қойш. Жоқ, шынымен мен мысалы мамамды бір күн көрмесем, қатты сағынам. Ал күнде көрмесем, не болатынын білмеймін. Болды, болды, түсіндім. Жүріңдер, үйге қайтайық. Жансат, мама қатты еркеліп кетті ғой деймін. Иә, дұрыс айтасың. Анам қадырын біреуге де еді. Исатай, саған толықты қосылам. Жүр, үйге кетейік, мамаға көмектейік. Кеттік. Сәлем, супер көрермен! Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Thank you.